Зәуре Розмат, медиа саласындағы кәсіпкер. Бүгінде ол тек елімізде ғана емес, Азия бойынша танымал тұлға. Мен сұхбатты осындай бейне жазбадан бастасам. Көріп отырғаныздай, сізге Илон Маскпен кездесу бұйырды. Жалпы ол қалай өтті, қалай болды? Вообще, эта история, она на самом деле очень интересная. Я был бейне жазбада Илон Масктың анасы Мэй Маск ыстығы қыласын білдіріп жатыр. Бұл мен үшін үлкен жетістік. Жалпы барлығы күтпеген жерден болды. Тесла компаниясының акционері Қазақстандық Ануарбек Иманбаев маған шақырту жіберді. Шынымды айтсам, мен барайым ба, жоқ па деп көп ойландым. Сонда Ануарбек маған, Зәуре, сенің орныңда болғысы келетіндердің саны мыңнан астам. Бұл саған берілген мүмкіндік деді. Осылайша Илонның достары мен инвесторлар ғана жиналған компания шығаратын электромобилінің презентациясына қатысып қайттым. Так как презентация была в Лос-Анджелесе. Отлично выглядишь. Презентация барысында Илон Маск Тесла автоколигінің қуат қондырғысын Қазақстанда жасайтынын айтты. Қазақстан! Ол қаншалықты рас, және де біз жуық арада Қазақстанда Илон Маскты көре аламыз ба? В Казахстане хорошо бы было бы. Илонның айтуынша, әлемдегі электромобильдерге арналған суперчарджер зарадтау станциялары бар. Аталмыш станцияларды Қазақстанда салу да ғажап емес. Жалпы, бұл сапар мен үшін табысты болды, себебі ұйымдастырушылар тарапынан қызықты ұсыныс түсті. Илон Маск супермен болса, маған қарап супервумен дизайнын жасайтын болады. Осыған орай біз келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Сіз жуырда әлемнің ең бай адамдарының қатарына қосылдыңыз. Forbes Азия сізді өзінің тізіміне іліктірді. Жалпы сол жайлы айта кетсеңіз. Мен кішкентай кезімде Forbes журналының директор боламын дегенді жиі айтатын едім. Бүгінде сол өзім армандаған журнал мені Азия бойынша 30 жасқа дейінгі ең табысты жандар қатарына қосып отыр. Оның үстіне медиа саласы бойынша өте қуаныштымын және бұл қазіргі жобам ақпараттық портал Зістептің арқасы деп білем. Жуырда көптеген жаңалығымен қуантамын деп ойлайым. Значит, это не просто так.